Америкадағы жігіт арнасына арналған соңғы бейне. Өйткені тақырып бітті. Америка туралы жеткілікті айтқан сияқтымын. Басқа тақырып жоқ Америка туралы. Пікірім Америка туралы сондай. Осында қазір тіршілігім осында біткенше осында жүремін, кейін елге қайтам. Елге қайтуға бел будым. Ол қашан болатынын білмеймін. 2 жылдан кейін, 3 жылдан кейін, 4 жылдан кейін, Құдай біледі оны, Алла біледі оны. Бірақ сол өмірдің арасында былай айтқанда қайталанатын нәрсе ғана қалды. Бір жаңалықтар болады деп ойланбаймын. Өйткені бір жетістіктерге жетсем, оны мына жерге айтып, көзді қыздырып, былай айтқанда көз өтсін деген ешқандай ниетім жоқ. Ондай нәрсеге соғынатын. Ал егер бәрі жаман деуге де намыс жақсы болатқан жоқ деп айтуға да болмайды. Сол себептен таусылдым. Бұйымтайым жоқ сіздерге айтатын. Егер де Америка туралы сұрақтарыңыз болса, осы арнада қалып жатқан бейнелерді қарап, өзіңіз шешім қабылдайсыздар ғой. Негізі бұл жаққа жастарға келсе болады, ал 40-тан асқандарға қиын болады. Айтарым сол. Одан кейін қазақ адамдарға не дейді, саяси қашқындықпен келуді кеңес етпеймін. Себебі елге жете алмай қаласыз. Кейін туыстарыңыз қайтыс болып жатса бара алмай қаласыз. Елге жол жабылады. Менің кеңесім сол. Ал әрдайым сіздерге тек жақсылық тілеймін. Алла тағала хидаят берсін бәрімізге, сізге де, маған да, иншалла. Өмір ұзақ болсын сізде де, бізде де. Денсаулық зор болсын сізде де, бізде де. Алла тағала тек жақсылық, игіліктерді бере берсін бізге. Сізге де, бізге де, иншалла. Бәрі жақсы. Егер де Нұржан қайда кетіп қалды, анау десеңіздер, бүкіл контактілерім бар. Facebook болсын, Instagram болсын, шығып маған жазып қалың қалай деп сұрасаңыз, жақсы деп жауап беремін. Аман есен тірі жүргенімізді білгіңіз келсе, сөйтсек болады. Ал ары қарай бұл арнаның тақырыбы бітті. Кейін бұл арнаны мен өзгертем. Америкадағы жүрміз, Қазақстандағы аға деп айтам ба, ата деп айтам ба, білмеймін. Енді аға, ел ағасы болуға бел бұлдық енді. Жас кеп жатыр, келесі жыл 50-ге толам. Іштен жігіт болып қаламыз, бірақ сыртымыздан енді аға болдық, ата болдық. Тақырып өзгереттік ба қаласа. Енді Америка туралы айтарым еш нәрсе қалмады. Сол сау саламат болыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.